Жолайда су тапшылығы байқалады. Жем өзені арнасынан тасып, су көзі молайғанымен ауданның батыс бөлігінде орналасқан шаруалар су тапшылығын сезініп отыр. Мал түгел адам баласына жететін тұщы су керек. Қыстақтарына жақын жерден жүріп жатқан Астрахань Маңғышлақ су құбырынан қожалыққа ыңғайлы жерге су тартып беруін талап етеді. Толығырақ тілші тарқатсын. Жолай ауданында ауыл шаруашылығы қарқынды дамығанымен кейбір шаруалардың қолын байлап отқан бұл су мәселесі. Жалпы ауданда су тапшылығы сезіледі. Мен қазір отырып тұрған жерім Атырау облысы Жолай ауданы Қосшалсидік округ жерінде тұрмыз. Бұл жерде кезінде мал шаруашылығы болған. Қазіргі қазақстанда кәдімгі шығысқа қарап тұрмын. Шығыс жағында 10-15 қожалыққа, батыс жағында сондай қожалық бар. Бұл мал бағып отыр, ірі қара мал бағы, түйе, жылқы, сиыр деген сияқты. Енді қазіргі тұрған жерім мына Астрахань Маңғышлақ су құбыры өтіп жатқан жер. Бізде жалпы шаруа қожалықтарына осы екі жағы тұрған, осы Қосшалсидік округі тұрған жерінде су тапшы бізде жалпы. Кез келген салада тіршілік көзі ашық болу керек. Бүгінде шаруашылық иелері су тапшылығын сезініп отыр. Арнайы бұрғыдан ағатын су қыста қатып қалса, жаз айларында тасу ыңғайсыз. Шаруалар бейнетті көп көрген. Ендігі талап тілектері шаруашылық іргесіндегі су құбырларынан шаруаларға ыңғайлы, қолайлы жерге су жеткізіп берсе, немесе субсидиялау жұмыстарын үйлестіріп беруді сұрайды. Өте қиын. Иә. Ол өзі кейбір адамда техникасы жоқ болады, техникасы бұзылып қалатын жағдай болады. Сол осы жерден су құбырын тастап кетті. Өзі әр адам шаруа қожалықтарына өзім. Қазір қасымызда отырған мысалы Шарқа шаруа қожалығы бар, Аққота шаруа қожалығы бар деген сияқты. Су тартып алса шаруа қожалық жеңілдік болар еді. Мал бағуына жеңілдік. Өздеріне ауыз су, бір жағынан малға су. Кейде су болмағанда малдар ешқандай су жоқ. Мал жан жаққа бытырап кетеді. 2016-дан бастап 5 жыл су болған жоқ. Мамыр айына дейін келіп болады су, келі су болған жағдайда. Енді ол су ашып кетеді. Күзде уже біздер жазғы жерде көшеміз ғой. Ол су ішпейді. Күзге өтеміз су ашып кетеді бәрі. Тоқтап қой, ашып кетеді су енді. Өткен тұзды жер біздің жеріміз. Талап орынды, мәселе айқын. Үкімет шаруаларға жағдай жасау туралы мәлімдемелерін талай отырыс жиындарда жеткізіп жүр. Ал жем сағасында су тосқан шаруалардың мәселесін аудан басшылығына тапсырдық. Арнайы жауап ала алмадық. Жұмыс қауырт, мүмкін мардымды жауап жоқ. Қай кезеңде де ауыл шаруашылығын дамыту, оған көңіл бөлу, қолдау білдіру құптарлық іс. Ауыл елдің ырысы, ауылдағы шаруашылық көздерінің дамуы ел экономикасының бұзылмас тынысы екені анық. Қайрат Самғат, Артур Ботпанов, жаңалықтар қызметі.